егер әйел адам бірнеше еркекпен қосылатын болса, ол міндетті түрде инфекция таратады. Еркек, мысалы, көп әйелі бар еркек, көп әйелмен қосылатын болса, өзінің ол инфекция таратпайды. Ешқашан таратпайды екен. Егер жаңағы әйелі, мысалы, 4 әйелі бар, 4-еуді бір еркекпен қосылады, мысалы, өзімен, мысалы, ол адам инфекция таратпайды. Ол ғылыммен дәлелденген. Біздің ата-бабамыздың бәрі көп әйел болған. Ал енді әйел адам инфекция қаяқтан пайда болады десеңіз, әйел адам бөтен еркекпен қосылғаннан инфекция пайда болады. Сондықтан да біліп қойыңыздар, ол ғылыми дәлелденген нәрсе. Екі еркек келетін болса, болды. Болды, все, болды инфекция. Өйткені ол біріншіден жаңа ішін толық ішіне кетті, мысалға дейікші, мысалға еркектің несі ішіне кірді ма, ол уже инфекция қоздырады, болды бітті. Сондықтан бұл жерде ешқандай да күмән жоқ. Шариғатта тіпті ғалымдар айтады, мына әйел адам еркекпен ажырасқан кезде идда мерзімі деген бар. Идда мерзімі деген 4 ай бойы талақ алып ажырасуға дайындалып отқан әйел күтеді. Оның екі мақсаты бар. 4 ай бойы осы бір еркектің үйінде болу керек. Қате екеуі ажырасам деген шешімге келіп жатса. Неге десеңіз, бірінші мақсаты бала болып қалған болса, оның әкесі кім екенін анықтау. 4 айдан кейін нақты белгілі болады ол. Екінші, жаңағы бірінші еркегі бар ғой өзінің күйеуінің. Соның жаңағы инфекция болып кетпеу үшін күннен тазару. 4 айдан кейін әйел полный тазарады екен да, келесі еркекке дайын болады егер күйеуі шығу керек болса. Көрдіңіз ба? Шариғат қандай реттеп қойған.